Қазіргі оқушыларды не қызықтырады? Әке-шеше мен бала арасындағы қарым-қатынас қандай болу керек? Бұл мәселелер Әбу Досмұхамбетов атындағы облыстық дарында балаларға мамандандырылған гимназия-интернатында өткен жалпыұлттық ата-аналар жиналысында талқыланды. Толығырақ келесі бейнематериалда. Бала тәрбиесі басты назарда. Бүгінгі таңда ата-ана мен ұстаз тығыз байланыс орнатып осыған мән беру керек. Жасөспірімдік шақ баланың дамуындағы күрделі әрі маңызды кезең болып саналады. Көптеген ата-аналар осы сәтте бірқатар түсініспеушіліктерге кезігіп жатады. Олардың әрқайсысы ұл-қыздарының болашағына алаңдайды. Бұл ретте Әбу Досмұхамбетов атындағы облыстық дарынды балаларға мамандандырылған гимназия-интернатының ұжымы ата-аналар қауымына бала тәрбиесіне байланысты кеңестер беріп, толғандырған сұрақтарына жауап берді. Бұл жиналыста көптеген тақырыптарды қозғап отырмыз. Психолог өзінің тренингісін өткізді ата-аналармен. Жалпы ата-ана мен бала арасындағы қарым-қатынас, әртүрлі келеңсіз оқиғаларды болдырмау жөнінде осындай ата-аналарға бір тәлім-тәрбие беретіндей өзінің баяндамасын жасады. Қазіргі заманда ата-аналардың кейбіреуі жұмыс бастылығына байланысты балаларына көп көңіл бөле бермеуі мүмкін. Осындай отырыстарда да кей әке-шешелердің қарасы көрінбейді. Ал Абай Баркитов үшін бұндай жиындар өте маңызды. Баланың мектеп қабырғасындағы өмірін біліп жүрген дұрыс дейді азамат. Гимназияда менің 10-ші әс сыныбында Баркитова Сабина қызым оқиды. Қызым биылғы жылы мектептің президент болып сайланған, сондықтан мектептің өміріне өте-өте тығыз қатынасып жүрміз. Бүгінгі жиналыста біраз мәселелер көтерілді, көп. Соның ішінде ата-аналардың қарым-қатынасы оқушылармен, балалардың тәрбиесі жөнінде. Айта кеткен жөн, бүгінде оқу ошағында 500-ге жуық шәкірт білім алуда. Олардың 200-ден астамы осындағы интернатта тұрады. Дана Сәлімқызы, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.